Алматыдағы су бұрқақтар әдеттегіден бір ай бұрын жұмысын тоқтатты. Мамандар жабдықтарын жинап, күзгі қысқы кезеңге арналған консервациялы жұмыстарына көшкен. Су бұрқақтарын жұмысы тоқталғаннан кейін жұмыс екі кезеңнен тұрады. Ол бірінші ішіндегі суын ағызып, жуып шайып болғаннан кейін бүкіл құралдармен жабдықтар складқа жөнелтіп апарылатын болады. Істен шыққандарды ауыстырып, немесе жөнделетін саймандар болатын болса, соларды жөндеп, қайттан жөндеп, келесі жылға осы қыс айларында, осы күзден бастап, солардың бәрін дайындаймыз. Яғни су бұрқақтардың қазір су ағызылып, құбыр жүйелері тазартылып жатыр. Бұрандалар мен сымдарын жаңалау үшін мамандар демонтаж жүргізуде. Әйтсе де орталық көшелердегі кейбір су бұрқақтар жұмысын әлі тоқтатпаған, мамандар барлығын кезек-кезекпен 23 қазанға дейін шетінен сөндіріп шығамыз дейді. Бүгінде қанша су бұрқаққа жөндеу жұмыстары керектігі әзірше белгісіз. Жалпы шаһарда 150-ден астам су бұрқақ болса, соның 66-сы қала балансында. Қазірге кішкене енді өкінішті, фонтандардың қазір барлығы жұмыс істемегені, себебі күз келіп, кішкене осы сезонның уақыты біткені кішкене өкінішті. Қазір енді балалар жаздағыда ешкім далада жүріп, фонтанда ешкім ойнамайды. Өзімізде ойнағанды жас көреміз кішкентай кезімізде.